Ақтөбеде жыл басынан бері қызметтік иттердің көмегімен 57 қылмыстың беті ашылған. Оның 18-і есірткі саудасына қатысты жайттар. Жарылғыш заттар қойылды деген суық хабар түскенде де алдымен ишіл иттер жеткізіледі. Олардың қатарын көбейтіп, қызметке баулу үшін жасалар жұмыс аз емес. Полицияның сенімді серігіне айналған қызметтік иттер туралы Ақсәуле Байменшин әңгімелейді. Тордағы иттер бөгде адамдарды осылай қарсалады. Есіне адал жануар кинологтардың ғана бұйрығын орындайды. Жат деген сөз айтылмайынша шабалана үруін тоқтатпайды. Кинология орталығында 25 қызметтік ит бар. Оларды Алматыдағы арнайы орталықтан әкелген. Көбі неміс овчаркалары. Әрқайсы әртүрлі қызмет атқарады. Бірі жарылғыш зат іздейді, бірі есірткі табады, енді бірі қылмыскердің ізіне түседі. Иттердің ішінде барон лақап есімді иттің көмегі өте зор. Осы жақында ғана сол иттің көмегімен рекулемдегі героин есірткісін ұстадық. Қазір уақытта барон Алматыда өтіп жатқан жарысқа кетті. Енді сол жарыстан жақсы жетістікпен келеді деп ойлаймыз. Мына Шарлотта есімді ит жоғарыда аталған бароннан туылған. Үш айлығында қызметке алынған. Қазір жасы үшке келді. Лабрадор тұқымдас иттің иіс сезу қабілеті өте жоғары. Денесі шағын болғандықтан кез келген қуысқа кіріп кетеді. Сондықтан есірткі заттарын іздеуге машықтанған. Ақылды ит біраз қылмыстың бетін ашуға көмектесіпті. Кинолог Руслан Смайлов Шарлоттаның тілін тапқан. Егер кинологтың көңіл күйі болмаса, ит оны бірден сезеді. Адам ашуланғанда оның денесінен итке ғана білінетін иіс бөлінеді. Сол кезде иттер жұмыс істегісі келмей, айтқанды тыңдамай кетеді. Сондықтан көңіл күйің жоқ болса, иттерге сездірмеуге тырысу керек. Иттің иіс сезу қабілеті адамдікінен 10 есе жоғары екен. Миллиондаған иісті ажырата алады. Алайда жасы ұлғайған сайын күші қайтып, қызметке жарамай қалады. Иттер 8 жыл қызмет етеді. Кейін көздерін жояды. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбеден.